Алматы облысындағы ауылдарда учаскелік полиция қызметінің тірек пункттері ашыла бастады. Бұл бекеттердің басты ерекшелігі тәртіп сақшысының үйі де, кеңсесі де бір ғимаратта орналасқан. Осы уақытқа дейін учаскелік полицейлер ауыл әкімдігінің бір бөлмесін паналайтын. Баспана мәселесі де қиын болатын. Жаңа бастама полиция қызметкерлеріне де ауыл тұрғындарына да ыңғайлы. Инспектор өз жұмыс орнынан табылып, отбасының қамына алаңдамайды. Жыл соңына дейін өңірде 63 осындай жаңа тірек бекеттер ашылады. Ғимараттар құрылысына облыс бюджетінен 1,2 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Мен қызмет атқаратын әкімшілік аймағымда 5470 адамдар тұрады. Бұл халықтың жаңағындай құқығын қамтамасыз етуге аянбай қылмыстың алдын алып, отбасымыздың қасымызда алаңсыз қызмет істейміз.